Білмеймін енді көркем мінезі керек емес дейтін болсаң, мен пайғамбардың қасында отырғым келмейді деген әңгіме тұр артында негізінде ше. Дөрекілік бұл пайғамбар хадисінде айтады ғой, дөрекілік бұл кез келген әдемі нәрсені бұзып жібереді дейді ше. Дөрекілік әдепсіздік. Әдепсіздік. Жұмсақтық дейді, қай жерге енсе ол жерді көркем қылып жібереді дейді. Мысалға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам аятта айтады ғой, сен егер дөрекі қатты болғаныңда еді дейді, бәрі теріс айналып кететін еді дейді сенен. Шынымен ғой. Қаншама зиян жасалып жатқанда да пайғамбар бір қаттылық танытқан жоқ оларға. Кеп қалар деген үмітпен өмір сүріп жүрді. Көркем мінез. Көркем мінезбен. Енді қараңыз, неге және мен сен қасында болғым келмейді деген әңгіме? Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, қиямет күні маған ең қатты жанымда отырып, дастарханда қасымда отыратындар дейді. Құдайдың істе деген істеп, істеме деген істемейтіндер дейді. Яғни тақуалар деп айтады біріншісінде. Екіншісі көркем мінезге ие болғандар дейді. Көрдіңіз ба? Демек көркем мінезің Құдай қаласа пайғамбардың жанында отырғызатын бірден бір ұлы амал. Бұл діннің тірегі ғой, негізі ақылақ діннің тірегі.